Елден бір жаңалық Алматыда Нұрсұлтан Назарбаевтың білім беру қоры қоғамдық қорының 20 жылдығына орай шахматтан халықаралық турнир өтті. Бұл жарысқа 6 жастағы баладан бастап 60 талқымдаған ардагерлер де қатысты. Еліміздің бірнеше облысынан және Үндістан мен Ресейден келген 60 үміткер швейцариялық жүйе бойынша сынға түскен болатын. Брит шахматты жете меңгерген Ален Рахымжан алдына жан салған жоқ. Екінші орын халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің намысын қорғаған Бақытжан Кембаевқа бұйырды. Қола жүлде алматылық Георгий Тарлавинде. Жарыстар топ жарған, жарыстан топ жарған спортшыларға арнайы сыйлықтар табысталды. Осы турнирға арнайы Жансай Абдымәлік келіп ашылуға салтанатына қатысты. Құдай қаласа осындай турнирлар жыл сайын өткізетін боламыз. Енді бұл турнир негізінде жастардың арасында шахматты насихаттау. Екінші мақсатымыз білім, Назарбаев білім қоры біздің білім саласына 20 жылдың ішінде үлкен үлес қосқан. Сондықтан осының қорын деңгейін көрсетіп, халыққа осындай турнир арқылы өткізіп атырмыз.